Ары қарай сабақтасақ, қаламыздағы Қожа Ахмет Яссауи клиникасы маңызды шараға мұрындық болды. 5-6 жастағы балаларды сүндеттеп, ата-аналар қуанышына ортақтасты. Мұнымен бірге араға 20 күн салып, мұсылман болғандарды арнайы қабылдады. Бұл шараға Түркиядан өкілетті кеңес төрағасы Осман Хорат Амырзата шақырылды. Жалпы бұл салтанатты жылдағы дәстүр десек те болады. Биылғы шарадан біздің түсіру тобы да шет қалмады. Осыдан 20 күн бір мұсылман болған бүлдіршіндер бүгін қошеметке ие болды. Олар қалқаралық қазақ түрік университетінің клиникасында сүндеттелген еді. Осы тұста білікті хирургтар мен урологтардың көмегіне жүгініпті ата-аналар қауымы. Бүгін менің немерем Марданың сүндеттендірілген күні. Мен мына түрік ағайындарына рахмет айтамын. Баламды сүндеттендіріп, әрі мына сияқсын, мына шапандарын беріп жатыр. Түрік ағайындарына, өзіміздің клиниканың қызметкерлеріне үлкен рахметімді айтамын. Өшерді отырған барлық ағайындардың, балдарының мұсылман болғанымен құттықтаймын. Түркиядан келген өкілетті кеңес төрағасы Осман Хората мұсылман атанғандармен арнайы жүздесті, кішкентайларға ізгі тілегін жеткізді. Қарым қатынасы үштен бірі Түркістан халқыға қызмет жасау үшін бұл сүннет тойыны ұйымдастырды. Бүгін бұл жерде 50-ден астам балаларымызды сүннет болды. Бұл балаларымыздың бәріне сүннет тойыны шын жүректен университетіміз атынан құттықтаймын. Кеңес төрағасы құр келмепті, ер жігіттер үшін сыйлықтарын ала келіпті. Ел патриоттарының үлкен азаматқа айналуын ниет етіп біркелкі шапан кигізді. Тосын сыйды тосқандар қуана алғыстарын жаудырды. Бүгін мен үшін ерекше күн. Мен мұсылман болдым. Үлкен азамат болдым. Нұрсұлтан Назарбаев болдым. Ағайындарға рахмет. Университет клиникасының бой көтергеніне көп болмады. Аз уақыт ішінде ем-дом іздеп келгендерді ізгілікпен қарсы алды. Жандарына шипа беріп алғыстарын арқалады. Ақ қауатты абзал жандар бүгінде құрметке бөленіп келеді. Ол аз десеңіз тағы 50 баланың бойтұмарларына айналып отыр. Оны ойыншық алып қуанып шапан киіп шаттанған бүлдіршін күлкісінен байқадық. Ахмарал Ғаниқызы, Нұрболат Туашев, Тұран, Түркістан.